Елбасы биылғы жолдауда қаңтардан бастап мектеп мұғалімдерінің жалақысын 30% өсіруді тапсырды. Жаңа жалақының алғашқысын ұстаздар алып та үлгерді. Осы орайда Алматыдағы 200-ден астам мектептегі мұғалімдердің қаншасына айлық қосылды. Адами капиталды қалыптастыруда қалтқысыз еңбек етіп жатқан ұстаздардың мәртебесін арттыру мақсатында жасалған жұмыстарды жеткізу үшін Алматы қаласы білім басқармасы басшысының міндетін атқарушы Ләззат Жылқыбаева ханым тікелей эфирге қосылмақ. Ләззат Әуезханқызы, қайырлы кеш. Алматылық ұстаздардың ішінде қанша мұғалім немесе ұстаздардың қанша пайызы жаңартылған мазмұн бойынша курстан өтіп үлгерді? Өмір, рахмет, қайырлы кеш. Бүгінгі таңда Алматы қаласында 202 жалпы білім беретін мектептер жұмыс істейді. 202 мектепте 15185 мұғалім білім беріп жатыр. 202 мектепте 200000 астам балалар білім алады. Енді қазіргі кезде өзіңіз айтып отырғанда оқытудың жаңартылған мазмұнына сәйкес 1-ші, 2-ші, 5-ші, 7-ші сынып оқушылары жаңа мазмұнға оқу бағдарламаларына көшкен болатын. Міне осы сыныптарда сабақ беретін 6632 мұғалім бүгінгі таңда Назарбаев зияткерлік мектебінің заманауи бағдарламалары бойынша курстан өтіп, қазіргі кезде жолдауға сәйкес 1-ші қаңтардан бастап жалақыларына үстеме қалып отыр. Жақсы, бірақ жаңартылған мазмұн бойынша, яғни Назарбаев зияткерлік мектептеріндегі заманауи оқу бағдарламаларынан өткендердің сонда барлығы лауазымдық жалақы алмайды ғой, тек сабақ беріп жатқандары ғана жоғары жалақы алатын бола ма? Жаңа айтып өттім ғой, 1-ші, 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптағы сабақ беретін барлық, ол 1-ші, 2-ші сыныптардағы барлық бастауыш сынып мұғалімдері, және 5-ші, 7-ші сыныптардағы барлық пән мұғалімдерінің жалақыларына міндетті түрде 30% жалақы 1-ші қаңтардан бастап қосылды. Ол шамаменен бір ай еңбек өтілімі ең төменгі, еңбек өтілімсіз жаңадан жұмысқа кіргендерге шамамен 15000 теңгеден басталады да, мынау санаты жоғары, еңбек өтілі жоғары оқытушыларда 27000 теңгеге дейін барады. Бір айда шамаменен бір айлық лауазымдық жалақыға осындай деңгейде үстемақы қосылады. Жақсы, қазір қаладағы барлық мектеп 5 күндік оқуға көшті ме сонда? Жаңа өзім сөзімді айтып кеткенде Алматы қаласында 202 мектеп бар дедім ғой. Бұл 202 мектептің 87-сі бұл жаңа типтегі мектептер, гимназиялар, лицейлер. Енді өзінің аты айтып тұрғандай, бұл гимназия, лицейлерде оқу жүктемесі басқа жалпы білім беретін мектепке қарағанда көбірек. Сондықтан бұл мектептерді толыққанды 5 күндік жүйеге көшу күрделі болғандықтан біз бұл жерде тек 1-ші және 4-ші сынып оқушылар аралығын, яғни бастауыш сыныптарын ғана 5 күндікке көшірдік. Қалған 5-ші сыныптан бастап 1-ші класқа шейін толығыменен 6 күн білім алады. Ал енді қалған 115 жалпы білім беретін мектепте бұл жерде енді оқу жүктемесіне қарап отырып, балаларға ауыртпалық көп түсіп кетпесін, сол жағында қарастырдық. 1-ші сыныптан бастап 7-ші сыныпқа шейінгі мектеп оқушылары толығыменен 5 күндік оқу жүйесіне өсті. Ал қалған 8-ші сыныптан 11-ші сыныпқа шейін жалпы білім беретін мектептің оқушылары бұлар 6 күн білім алады, 6 күн сабақ, 6 күндік оқу жүктемесінде. Жақсы, Ләззат Әуезханқызы, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Ал біз хабарымызды өзге жаңалықтармен жалғастырамыз.